Сәлем достар, бүгінгі бейнесабақта нағыз махаббат әнін үйренеміз. Және баресіз түрде. Бірінші ойнап берейін сіздерге. Қысқаша түрде. Саған арнап жаздым достық хат, түрлі сезім, түрлі жастық шақ. Бірде әкең жібермейді, бірде шешең жібермейді. Айтшы, оның несі махаббат? Айтшы, оның несі махаббат? Айтшы, оның несі махаббат? Үй жағының маңын жағалап, тереземнен жаймен сығалап, жүрем күнде сені тосып, үйден шыққан жаннан шошып. Айтшы, оның несі махаббат? Айтшы, оның несі махаббат? Айтшы, оның несі махаббат? Осылай болады. Бірінші аккордтар. Бірінші аккорд С аккорды, до мажор. Екінші аккорд ля минор, АМ аккорды. Бұларды біледі деп ойлаймын бәріңіздер. Және тағы кездесетін аккорд F аккорды. Бұл баресіз түрде алып жатырмын. Яғни бірінші саусақ, екінші, бірінші саусағымыз бірінші лад екінші струна, екінші саусағымыз екінші лад үшінші струна, үшінші саусақ екінші, үшінші лад бесінші струна, ал төртінші саусақ үшінші лад төртінші струна. Немесе баре тарта алатындар кәдімгідей баре түрінде ала беруге болады. Және қайта, және тағы бір кездесетін аккорд ЕМ аккорды. Және текст мен аккордтардың описанияға салып жіберемін. Соны аккордтарды қайталап жіберейік. С, АМ, F, G. Және бізде бой бұл жерде шестерка деп аталады заглушкой. Төмен заглушка, екі рет жоғары, заглушка, жоғары. Сонда ақырын көрсетейін. Төмен заглушка, жоғары, жоғары, заглушка, жоғары. Сонда былай. С, АМ, F, G. Солай қайталанып отырады. Назарларыңызға рахмет. Лайк басып, каналға жазылып отырамыз. Сау болыңыздар.